Assalamu alaikum kurmetti telekörmендер. Әдеттегідей өздеріңізбен бірге заң тақырыбында тілге тиек етілетін маңызды мәселе тікелей эфирінің сейсенбілік санын бастаймыз. Бүгін біз сіздермен біздер үшін аса маңызды тақырып көтеріп отырмыз. Біріміз қарыз береміз, ал біріміз қарыз аламыз. Осы қарыз қайтпай қалған кезде не істеуіміз керек? Бойында берешегі бардың түн ұйқысы тыныш па? Күліп келген қарыз неге жылап қайта береді? Қарызымды қайтармай жатса не істеймін? Мінекей құрметті телекөрермен, біз бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Студиямызға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек, Алматы облысы бойынша жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасы басшысының орынбасары Алихан Агленов және заң ғылымының кандидаты заңгер Айыпхан Мухаммадиев студиямызға қош келдіңіздер. Енді алғашқы сұрақты Айыпхан мырза өзіңізден бастай берсек, жалпы адам баласы қарыз алмай өмір сүре ала ма? Енді қарыз алмай өмір сүреді деп енді дәл қазір біздің қазақ мемлекетінде, қазақ қоғамында айту қиын болар. Өйткені ол өмір болғаннан кейін, жалпы қоғам пайда болғаннан бері, мемлекет пайда болған, адам пайда болғаннан бері айырбаста болды. Содан кейін қандай да бір зат жетпей қалуы мүмкін. Сондықтан әрине бұл айырбас ретінде, уақытшала тұру ретінде қарыз пайда болды. Әрине дәл қазір әсіресе біздің мемлекетімізде адамдардың, заңды тұлғалардың қарыз алу көбейген уақытта әрине дәл қазір біздің елімізде қарызсыз мүлдем қоғамдық қатынастар, адамдардың өмір сүруі тоқтап қалады деп айтуға болуымызға болады. Қарыздың көлемі аз болуы мүмкін немесе көп болуы мүмкін, бірақ әйтеуір қарызды болады дейсіз ғой. Аха, Алихан мырза, жалпы қарыздың қандай түрлері бар, осыған бір тоқталып өтсеңіз? Бізге орындауға түсетін қарыздың 95% сомма жөнінде, одан 5% мүліктік, немесе атқару өндірісінде қарыз емес, ол міндеттемелер көбіне. 95% ол ақшалай қарыздары. Ақшалай қарыздары. Яғни сот орындаушылары атқаратын істердің, былайша айтқанда, 99% осы қарызға байланысты деп айтса болады. Иә, сомаға, ақшалай. Ақшалай сомаға. Иә, одан қалғаны мына нелер болады ғой бізде. Үйден шығару немесе біреудің жеріне кіріп кетті. Шектеу, граница дейді ғой бізде. Сол границаны бұзған жағдайда соттың шешімдері сондай шешімдер шығуы мүмкін. Соған байланысты ол мүліктік емес атқару өндірісі болып жатады. Қалғанның бәрі сомаға қарыз. Бізде өндіру алимент мүмкін, ол да сомаға әкеліп тіріледі. Енді тақырыпқа кіріс беретінде ғой, жалпы ата бабаларымыз да айтқан екен, адамды білгің келсе қарыз беріп көр деп. Осы сөздің бір мағынасына бір сәл үңіліп жіберсек. Енді бұл жерде жаңағы адамға қарыз беріп көр деген, енді ол ана қарызды уақытында қайтара ма, қалай қайтарады, ренжіп қайтара ма, жоқ алғыс айтып қайтара ма, осы мәселеден туындап отырған сөз ғой. Содан кейін бұл әрине бұл қарыз мәселесі жаңағы ата бабамыздан қалған сөздің ол қоғамдағы адамгершілік қасиеттердің сақталуында, әдептің сақталуында, одан кейін барып заңның сақталуына байланысты болып отыр да. Егер де қоғамда адамгершілік нормалары, әдеп қалыптасқан ғасырлар бойы мәдениет, ұлттық құндылықтар сақталып отырса, қарыз мәселесі де ол тек қана көмек ретінде бір адамның екінші адамға бергені, кейін оған алғысын айтып қайтарып беруі, берген адам өзінің көмектескені үшін қуанады, алған адам сол қарызды алып өзінің қандай да бір мұқтажын өтегені үшін қуанады. Былайша айтқанда жап жақсы жағдай. Иә, адамның қандай екенін білуге болады ғой жалпы. Иә, енді асыл дінімізде де айтылады ғой, жаңағы адамды білгің келсе қарыз беріп көр дейді, немесе көрші бол дейді, немесе жаңағы сапарға шықсаң ол адамның бет бейнесі ашылады дейді. Енді Алихан мырза, жалпы адамдар көбінесе қандай жағдайда қарыз алады, ненің себебінен алады? Енді барлығы бірдей мұқтаждықпен емес шығар. Иә, қалай ойлайсыз? Бізге көптеген соттың шешімдері түседі. Банк алдында қарыздары бар, уақытылы төлемей кредит алады бір азамат бір азаматқа. Соттың шешімдерін оқып отырсаң, қол хат арқылы алғандар бар қарыздардың көбісі. Тағы да көбінесе банктің қарыздары түседі, және қол ақысы, қолма қол алған қарыздар. Тағы да
мына қарздар болады, мүліктік қарздар ДТП болып қалады. Сол кезде ДТП деген жол оқиғасы болған кезде, егер өтем ақысын сақтандыру полисі болмаған жағдайда, ол жәбірленуші сотқа жүгінеді енді, адвокат оны жаңады. Неғандай, сотқа жүгінеді, соттың шешімі шықса, сол борышкер осыншама сома өндіріп беру деп. Соттың шешімі шықса, сондай қарздар түседі. Мысалы, мүліктік соттың шешіміне бір тоқталып өтсеңіз, ол қандай жағдайда шығады? Сіздерге қашан беріледі сол шешім? Соттың шешімі сот қаралғаннан кейін, сот шешімі заңды күшіне енгеннен кейін мәжбүрлі орындауға сот орындаушыларға келіп түседі. Соттың шешімінен кейін орындалады. Оған теңестірілген тағы да шешімдер бар. Бағана айтқандай нотариалдық жазба. Олар түседі. Ол қысқа түрінде сотқа теңестірілген шешім болып саналады. Салық бұйрықтары түседі. Ол да соттың шешіміне теңестіріліп, орындалатын жүзеге өндіру болып саналады бізге, атқару өндірісі болып. Мына айыппұл қаулысы дейміз ғой. Ішкі істер жол ережесін бұзған немесе жүру ережесін бұзған ішкі істер министрлігінен МВД дейміз. Сол кісілер толтырылған хаттамалар немесе солар түседі уақытында, егер азамат өзінің типті айыппұлын төлемесе, ол да мәжбүрлі түрде бізге келіп түседі. Оны да мәжбүрлі түрде орындалады. Ол да соттың шешіміне теңестірілген шешім болып саналып, сөйтіп орындалады олар. Жақсы, Айыпхан аға, өзіңіз де айтып өтсеңіз, мына адам баласының қарыз алатын себептерін сіз де бір айтып өтсеңіз. Мысалы, сұрағымды тағы бір қайталай түсейін. Көбінесе енді мұқтаждықпен алатын шығар. Енді оны жоққа шығара алмаймыз. Расында да біреуге көлік керек, біреуге үй керек, біреуге жер керек дегендей. Бірақ қарыз беріп жатқаннан кейін оны бір тегін сияқты көріп, жаңағы алған мысалы бір көлігі болса екіншісін алып, бір жері болса екіншісін алып, ертең өзінің басы бір бәлеге қалып дегендей. Осыған байланысты пікір болсаңыз. Енді соңғы 20 жылды қарайтын болсақ, қазір де мынау жарнама көбейіп кетті де, несие беру жайлы. Несие дегеніміз ол қарыз ғой, солай емес пе? Мысалы, көшеде кетіп бара жатсаң, не телевизор ақпарат құралдарында тойға қарыз ал, 15 минут ала сал, телефонға сатып ал қарызға, үйді сатып ал қарызға, шетелге демалуға қарызға барып кел. Мысалы, самолетке билет алайын десең де, шығып тұрады, қарызға ала ғой, үш айға осы билетті деп. Былайша айтқанда, адамды психологиялық тұрғыдан соған итермелеу жарнама арқылы көбейіп кетті. Мысалы, енді соңғы сол 20 жылдың ішінде, анау кезінде банктер болған болады, көрсеңіздер, әрбір аялдамада ақша таратты. Солай ғой. Ал бұл жерде мысалы, халықта ол мемлекеттің қорғауында, қадағалауында және қамқорлығында болу керек. Ондай жарнамаларды жібермеу керек, солай ғой. Егер кімге біреу мысалы той жасайын десе, ол ақшаны басқа бір азаматтан алатын болса, ол одан сұрайды, солай ғой. Сен мынаны қашан қайтарасың? Не болса адам таныс емес бүтін адамнан қарыз алмайды, танысынан алады, туысынан алады, солай ғой. Ол оның жағдайын біледі. Ол оның жағдайын білгендіктен не қарыз бермеуі мүмкін, не қарыз берсе де шамасына қарап береді. Мынау мына соманы қайтара алады ау деп. Мысалы, 100 мың сұраса, 30 мың ғана беруі мүмкін ғой, иә? Солай. Ал мысалы, банкке баратын болса, банк алады да оның мүлкі барын біледі. Арнайы ақпарат арқылы қарайды да оның үйі бар екенін біледі, жері бар екенін біледі, жерінің бағасын біледі. Сосын оған жоғарғы пайызбен несиені береді, қарыз ретінде шартқа қол қояды. Адам той жасайды, қазір қарап отырсаңыз ақпарат құралдарында жүр ғой. Мынандай құдалық өткізіп, той жасағаннан кейін екі жақ ажырасып кеткеннен кейін күйеуі жігіт қалың малды қайтарсын деп жатыр деп, немесе тойдың ақшасын қайтарсын деп. Бұрын естімеген дүниелерді айтылып жатыр, иә? Ал банк оған көңіл аудармайды. Банкқа ақшаны беру керек қарызға жоғарғы пайызбен. Сондықтан әрине қазір мынандай көшедегі сондай жарнамаларды азайту керек. Тойға, телефон алуға, шетелге демалуға, билет самолет қалсаң түгелін қарызға береміз деген. Өйткені ол халықтың психологиясын бұзады. Жақсы аға, бұған тағы да бір ораламыз. Жалпы расында да мысалы самолетқа бір билет алайын деп тұрсың, қалтыңда қаржың бар, бірақ сен оны бөліп төлеуіңе де болады ғой деген жарнаманы оқыған кезде адам, иә,
Өзің еркінсіз, анан ала салу мүмкін да? Қалтамда ақшам қала тұрсын, мынаны неге ала қоймаймын дейді. Ала қоймаймын. Ол ақ сумма болғандықтан ол ұмытып кетеді. Ұмытып кеткеннен кейін пайыз қояды. Хабарласқан телекөрермен бар. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Алло, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, тыңдап отырмыз. Менің өзім туғаннан бері 2013 жылда Ақтау портының кепілінен суға қорыстырып, Шымкентке алып кірген деп көрсетілген екен да. Ол кісі ол маңға еш уақытта бармаған. Қазіргі таңда ол кісіге кедендік одақ пен кедендік одаққа 2 миллион дана секенге және оның пенсиясы жаңағы үстіндегі жүрген ақысы. Жалпы 5 миллион 300 бөлімдей ақша қарыз болып тұр. Ендігі бізге мынау департамент бойынша қолдан хат жолдап отыр бізге. Сіздер осыншама ақша қарызсыздар бізге деп. Кедендік одаққа регистрация жасалмай автокөлік алып кіреді Қазақстанға дейді. Ал менің ағам ол маңға өмірінде бармағанда сол сұраққа сіздерден жауап сұрайын дедім. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Бұған енді заңға жауап беремін. Енді бұл жерде арнайы аймақтан ол шекарадан өткен. Шекара өткен жайлы, шыққаны, кіргені жайлы оның төлқұжатында белгі болады. Арнайы паспортында. Сондықтан бұл жерде сіздің ағаңыз, не сіз сенім хатыңыз болса, не болса қандай да бір заңгерді жалдап, адвокат жалдап, ресми түрде хат жолдайсыз. Мынандай бізге осындай мемлекеттік органнан мынаншама сомма қарыз қойылып отыр. Және де қарыз қойылудың себебі менің ағам не мен осындай жерден шетелге өтіп кірді деген ақпарат көрсетілген. Мен ондай шетелге өтпегем, және сол уақытта мен Қазақстанның аймағында болған, соны өткен жайлы арнайы берілген мөрі бар құжатты маған беруіңізді сұраймын деп. Сонда олар қазір оны қолдан ешкім жасамайды. Өзіңіз әркім шетелге өткен болса, шетелге шыққанда да кіргенде де ол жерде тіркеуден өтесің ресми түрде. Және де видеоға түсіріп тұрады, ол арнайы жазба бар. Ол сақталады, ол мемлекет қауіпсіздігінде жылдар бойы. 50 жылдап, 100 жылдап. Сондықтан соны сұратасыз. Соны мен егер дәлелденбесе, содан алған ақпараттың негізінде жаңағы сізге қойып отырған мекемеге жоғарғы тұрған басшысына арыз бересіз. Жоғарғы тұрған басшысы егер дәл сондай құжат берсе, оны бірден күшін жояды. Не болса сотқа арызданады. Оның аса іш қиыншылығы жоқ та. Өйткені бұл дәлелденетін жағдай. Тайға таңба басқандай көрініп тұр ғой жерде. Кім өткен деген. Рахмет. Жаңағы қонағымыздың қойған сұрағынан тағы бір сұрақ шығып тұр. Мысалы, көп адамға мен сот орындаушы едім, мен коллектор едім, мен басқа едім, сен пәленбай жерге қарыз екенсің, сол қарызыңды тез өндіріп бер деп біз білмейтін бір бейтаныс адам хабарласады. Одан аты жөнін сұрасаң, енді осындай осындай дейді, бірақ тағы қосымша біз нені сұрауымыз керек, нені білуіміз керек? Егер ондай қоңырау түсетін болса сот орындаушыдан, сіз сот орындаушыдан сот орындаушының лицензиясының номерін сұрасаңыз, және оның аты жөнін тегін толығымен сұрасаңыз, ол сот орындаушы міндетті сізге толық өз туралы мәлімет беруге. Неліктен? Ол сот орындаушы палатаға тіркелген, оны сіз жеке сот орындаушылар палата сайтынан, республикалық сол сайттан қарасаңыз болады. Действительно, сол сот орындаушының лицензиясының номерімен сол аты жөні тегі сәйкес келе ме, сәйкес келмей ме? Және әрбір азамат өздерін, егер борышкер есебінде тексеруге де болады, телефон құралы арқылы, реестр должников деген бар. Кірсеңіз өйерге, өзінің иінің ғана кіргізесіз, сол жерден поиск деп бастаңыз, сізде кімде қарыз, кімде борышкер немесе берешек ақшаңыз бар екенін барлығы сол жерде тіркеліп тұр. Сол сот орындаушының фамилиясы аты жөні шыққан кезде сіз сайттан қарасаңыз болады, ол сот орындаушы қай облыста тіркелген, қай ауданға тіркелген толық мәлімет елдің барлығына қол жетімді сайтте тұр. Бәлкім, мысалы бізге бір кісі хабарласып, мен сот орындаушымын, сен пәленбай мекемеге пәленбай ақша қарыз екенсің, соны біз өндіріп алуымыз керек, қашан бересің деп хабарласа, аға, жаңа барлық мәліметті сұрағаннан кейін сіз ертең хабарлассаңыз, мен бірінші сіз туралы ақпарат тексеріп алайын деуіміз керек шығар, қалай ойлайсыз? Ой, өтіп тексерсеңіз де болады. Өйткені біз енді бейтаныс адамға қалай айтамыз оны? Бүгінгі таңда сот орындаушылардың базасында егер атқару өндірісі іс қозғалған жағдайда, егер сол борышкердің
байланс телефон номері өзінің атына тіркеліп тұрған болса, автоматтық түрде SMS келеді. SMS жүйесі арқылы SMS хат келеді. Сізге осындай атқару өндірісі келіп түскен жөнінде мәлімет келеді. Сол жерден қарасаң, сол сот орындаушының мекен жайы, қай жерде офисі бар екені келіп түседі. Сот орындаушының екі өзінің байланс телефондары, егер алыста болсаңыз, телефон арқылы мәлімет алсаңыз болады. Ол жөнінде толық мәлімет сайттан да көрсе болады. Жақсы. Енді тақырыбымызға қайта көшсек, қазіргі уақытта елімізде қарыз берушілер де көп шығар, бірақ қарыз алып қайтармай жүргендер өте көп деп айтуға болады. Енді оған әртүрлі себептер бар шығар. Қалай ойлайсыз, қарызды қайтармай жүруге қандай себептер болуы мүмкін адамда? Енді жаңағы алдыңғы айтып кеткеніміздей, бұл соңғы жылдары өте үлкен үрдіс алып отыр, солай ғой. Содан кейін бұл әрине адамның жауапкершілігі. Адам бір банктен қарыз алады, содан кейін ломбардтан алады, басқа бір адам алады, түбінде адам жалығып кетеді. Жалығып кетеді де, қазақша айтқанда не болса о болсын дейді де жүре береді. Өйткені егер де адамның ешқандай мүлкі болмаса, үйі болмаса, жері болмаса, көлігі болмаса, есеп шоты болмаса, шетелге шыққысы келмесе дейсіз ба? Шетелге шыққысы келмесе, жұмыс істемесе, одан ешкім ақша ала алмайды. Өйткені бұл азаматтық қатынастар. Ақша, өйткені оның табысы жоқ қой арнайы. Арнайы табысы жоқ, мүлкі жоқ. Сондықтан одан өндіріп ала алмайсыз. Тек қана ол жұмысқа тұрған кезде ғана соның айлығынан аласыз. Жоқ, ол жерде, бұл жерде сот орындаушы ретінде мен келісе алмаймын бұл жауаппен. Егер борышкер десетіні қарызын алып, менің счет есебім жоқ, шетелге шықпаймын, қандай шектеу қойсам, қандай шара қолданасыз, ол жерде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 430-шы бабында көзделген соттың шешімін орындамағаны үшін, соттың шешімі қасақана орындамағаны үшін, ол үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Оған дейін әкімшілік 669-шы бап Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде көзделген соттың шешімін орындамаған жағдайда ол жерде әкімшілік жазаға тартылады. Егер одан ары қарай азамат өзінің борышын өтейін деген ойы болмаған жағдайда ол жерде қылмыстық іс туады. Сондықтан оны соттың шешімі шыққаннан кейін ол мәжбүрлі түрде толығымен логикалық шешімге жетімге келеді. Енді жаңағы сұрақты жалғастырсақ енді, әрине соттың шешімі бар. Бірақ сот шешім шығарып, оны орындау жылы қылмысты жауап кіші тартады, мысалы, неге бұған несие көп беріле берді, мүлкі жоқ болса деп. Сосын әрине, статистика бойынша бізде соттың шешімін орындамаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартып, сотталғандардың статистикасы мүлдем өте аз. Әрине, бұл кісінікі дұрыс, өз қызметі бойынша айтып отырғаны. Бірақ бізде статистика бойынша дәл жаңағыдай қылмыстық жауапкершілікке тартылып, өйткені бұл азаматтық қатынаста о бастан. Адам төлегісі келеді, бірақ қарызы жоқ. Сондықтан ғой бізде қазір ана жеке тұлғалардың да банкротствосы жайлы заң қабылдайық деп жатқаны көп уақытта қоғам белсенділерінің, депутаттардың, өйткені адам езіліп жүре бермес үшін еңсесі түсіп, оны бір рет банкротствоға әкеліп қарызы жабылса, ол өмірді қайта бастайды ау деген. Үміт бар дейсіз ғой. Үміт бар, иә. Енді жаңағы хабарласқан телекөрерменнің сұрағы естілмей қалды, бірақ мынандай сұрақ қойыпты. Берешегім бар еді дейді, біреуде соттың шешімі шыққан, бірақ сот орындаушылары әлі өндіріп берген жоқ дейді. Енді осыған бір жауап беріп өтсеңіз, ол енді сот шешімінен кейін тура сол күні өндіріп берілмей шығар, оның арнайы бір уақыты бар шығар, иә. Осыған түсіндіріп өтсеңіз. Соттың шешімі бізге келіп түсетін себебі, біріншіден азаматтар бағанада айтылып жатыр ғой, өз алған қарызын аларында алып қайтарып бергісі келмеген азаматтар болады. Мысалы, негізі ол азаматтық қарым қатынаста егер соттың шешімі шығып сол кезде орындаған жағдайда төлеп тастаса, онда бізге келіп түспейді. Бізге келіп түскені ол азаматтар толығымен соттың шешімін орындап қарызын қайтарып бергісі келмейтін азаматтар, біреулердің жағдайына байланысты. Ол негізі ол жағдайында қарастырылады. Заң талабына сай сот орындаушылар ол процессуалдық азаматтар ғой, шешімнің
жүзеге асып орындалуына шешім қабылдайтын азаматтар ол сот орындаушылар. Сондықтан процессуалдық шешім қабылдайды. Сол кезде сот орындаушы тоқ бастап десетіні егер алатын мүлігі жоқ не алады. Ол кезде сот орындаушылар ол кісіге жұмысы жоқ болған жағдайда оған тағы да алдына уступка жасайды. Жұмыспен қамтамасыз орталығына жолдайды. Мамандығы не? Мал шаруашылығымен айналысса да, мал бағатын болса да, ондай жұмыстар да бар бүгінгі таңда. Бізде қоғамдық жұмыссыздықпен қамтамасызды ету орталықтар әрбір ауданда бізде тіркелген. Сол жерде қаншама вакантық орындар бар жұмыстар. Егер азамат действительно сол қарызымды қайтарып берейін, осылай жұмысым жоқ десе, оған жұмысқа да жолдайды. Және ол жұмысына істеп жүргенде ол толық айлығын алғанда айлығын ол бәрін алып қоймайды сот орындаушы. Оның 50% ғана алып отырады. Алып отырады. 50% оның азық-түлігіне, жеміне жетеді. Жақсы, Қазақпарат таратқан мәлімет бойынша осы қарашаның 3 күні таралған мәлімет екен. Қазақстанда 1 миллионнан астам азамат мүлік салығы бойынша 3,4 миллиард теңге қарыз дейді. 2021 жылғы 15 қарашадан кейінгі мемлекеттік кірістер органдары берешекті өндіріп алу туралы салықтық бұйрықтарды қалыптастырып, мәжбүрлеп орындату үшін жеке сот орындаушыларына жіберілді деп нақтыланған екен енді. Тақырыпқа тұздық қой. Тағы бір телефон бар екен, тыңдайық. Алло. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Мен сізге Нұрсұлтан қаласынан хабарластым, бірақ мен өзім Алматыда тұрамын. Маған да бір адам қарыз берді. Сол кісіге қолында нотариалмен жаңағы жазған заявлениесі бар ақшаға. Сол бойынша сол қарыздарды бердім. Сотта маған сот жаңағы сотқа шақырған кезде бұны әкесі қайтыс болды. Бұл жаңағы өлең салу керек болатын. Сол кезде ғана мен сотқа бердім. Сол сот шақырмайды бұл кісі. Мировой соглашениеға келді деп. Сол мен мировой соглашениеға келдім, мен қарызды өтеп беремін деп. Сол бірнеше рет қайталап санады. Сен бірақ бересіз бе, қарызың жоқ төлеп бересіз бе? Жоқ, мен бірақ беремін осы 41 миллион беремін деп. 41-де міне биыл бір жылдан асып кетті. Ол кісі 45 мыңнан 45 мыңнан екі рет құйып берді. Бұл сонымен ары қарата жоқ, административный сотқа берді. Сот орындаушыны бекер ала алмай берді. Административный штраф алды, одан мен қылмыстық іске жібердім әуезов ауданында. Ол жерде де қарап прокуратураға жаздым. Бұл іс жауып тастады, ешқандай несі жоқ деп. Жақсы. Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Енді істі жауып тастауының бір себебі аға, бұл кісілердің басында сол мәмілеге келу болып тұрған жоқ па? Қалай ойлайсыз? Енді мәмілеге келгеннен кейін екі ақ рет ақшаны бөліп бөліп жіберді, бірақ толық суманы жібермеді деп отыр ғой. Енді бұл жерде әріптесім айтқандай, бұл кісілердің бұл тәжірибесінде жиі болып жатқан жағдай ғой. Өйткені жаңағы келісімге келіп бұл төлем деді, сөйтіп уақыт созды. Не болмаса ол төлегісі келген болар ниеті, бірақ кейін мүмкіншілігі болмай қалды. Өйткені жаңа мына сұрақ айтқандай, мұрагерлік ашылған болды, мұра. Сол мұрадан төлеймін деген болған. Сосын ол мұрадан түскен қаржыдан ба, басқадан ба, екі рет 45-45 мыңнан төледі деді. Сосын бұл кісі ары қарай жаңағы біздің әріптесіміз айтқандай қылмыстық іс қозғатқан, бірақ прокуратура тоқтатып тастаған. Өйткені бұл о бастан рас азаматтық құқықтық қатынастар болып табылады да. Енді әрине бұл жерде жаңағы мұра ашылған кезде, егер де ол мұраны қабылдаса, бұл кісі жаңағы азаматша сол арнайы ақпарат орталығына барып үкімет алатын, енді елді цон дейді ғой, сол жерге барып ана кісінің атында қандай мүлік барын тексеру керек. Егер де жаңағыдай айтқандай мұрагерлікті қабылдап алса, сол мұрагерлік қабылдаған мүлкінің есебінен жаңағы сот орындаушы жүгініп алуына болады. Бірақ енді қанша қарыз екенін айтқан жоқ, бірақ шамасы енді 1-2 миллион бұқпалар. Қосадыңыз. Мұна сот орындаушы ол мұрагерлік қабылдаған жағдайда ол мүлікті база арқылы, айсойып арқылы бәрін сот орындаушының өзінің құзырымен оның бәрін қарай алады. Егер ол мүлік болса, ол сот орындаушы ол мүлікке шектеу қойылады. Ол мүлікті ары қарай тәркіленіп
немесе басқа азаматтардың атына тіркеліп кетпес үшін. Оны қаржылық сомаңызға байланысты, егер қаржылық сомаңыз мүліктен көп болған жағдайда, ол жерде де азаматтық кодексте көрсетілгендей саразмерность деген бар. Соған да байланысты. Негізі мында сот орындаушыңыз толығымен жұмысын атқарып жатыр деп шет жағасын түсініп отырмын. Но тағы да істейтін жұмыстары бар. Егер сіз ары қарай жүгініп, толығымен арыз нелеріңізді, сұрақтарыңызды сот орындаушыға қойған жағдайда, сот орындаушы сіздің арызыңызды толығымен қарап, сізге заңда көрсетілген уақытта жауабын жазып, сол жауабыңызға келіспесеңіз, ары қарай шаралар қолдансаңыз болады. Жақсы, рахмет. Енді қазір телефон қоңырауы күтіп тұр екен. Жалпы телефон қоңырауынан кейін біз мына мәселені талқыласақ, көп адам қарызын қайтара алмай жүр. Оған себеп адамға қарыз берген, бірақ екі ортада ешқандай құжат жоқ. Ешқандай бір анықтайтын мәлімет жоқ. Бұндай жағдайда қарызды қалай қайтарып алады ол? Осы телефоннан кейін осын жалғастырсақ, иә? Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Алло, саламатсыз ба? Ақтөбе қаласынан хабарлап тұрмын. Алло. Тыңдап отырмыз, тыңдап отырмыз. Қуаныштымыз. Мен Ақтөбе қаласынан хабарлап тұрмын. Мындай сұрақпен сұрайын дедім. Мен 2 ай бұрын адам қалдым, мысалы, ремонт істеп деп. Не объявление арқылы, не балконды істейін дедім ғой. Адамға алданып қалдым. Иә. Алданып қалғанда былай сол адамды шақырттым, ол мысалы осы жерді 50% алыпты, қашып кетті. Мен сол адамның үстіне мысалы арыз жаздым. Енді сол мысалға арызымды тек 2 ай қаратты, сосын тұтастап сотқа дейін барған жоқ. Енді не істеуге болады екен? 50% қаржыны алған жөнінде бір араларыңыз қағаз бар ма? Жазылып, қағазға жазылды ма? Ешқандай қағаз, ешқандай жоқ менде. Ештеңе жазылған жоқ. Жақсы. Бастан ақылы мысалға, нелер бар мысалға. Берген ақшаның несі. Перепискалар бар, перепискалар. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ тыңдайық, тыңдап отырмыз. Алло. Мен осы тақырып бойынша мен сіздерге сұрақ қояйыншы дедім. Менің 15 миллион ақша менен алады қарызға. Қарызға деп через нотариус алды. Қарызға. И одан кейін ол неден не алды? Тілхат. Мен одан тілхат алдым. 15 миллионды былайша үй алып беремін деді. Мен робот хабарластым, роботлар әңгімеге баратын еді. Сотқа жүгінесің деді, сотқа бардым, сот айтады, бізге қараңыз, сізге қарайды. Қай жағына қарай, ол адамды іздестіруде, ол адамды розыске беріп болған. Адам жоқ. Бұрынғы басқада тірліктері, машинист бар екен. Ал ол адамды іздеп таба алмайды, не өлмейді. Бірақ аты жөні белгілі ғой, аты жөні тегі барлығы белгілі ғой негізі ол кісінің. Белгілі, осы барлық болды, бәрі тізбеде бар. Иә. Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Енді екінші сұраққа сіз жауап беріңіз, бірінші сұраққа сіз жауап бересіз, сосын кейін. Бұл азамат табылмағанша енді сотқа жүгінсе сырттай шешім шығарады деп ойлаймын. Егер сырттай шешім шығармаса, оны іздеу официально іздеуде тұр ғой. Енді ішкі істер министрлігімен, РОВД-мен іздеуде тұрған азамат. Ол табылғаннан кейін ол азаматқа сұрақтарын бәрін сөйлене алады. Ол табылмай кетуі мүмкін емес қой, енді әйтпесе қолхат арқылы, енді 15 миллион деген өте көп ақша ғой былай қарағанда. Егер ішкі істер нелері РОВД, полиция бүгінгі таңда іздеу жариялағаннан кейін шараның бәрін қолданады деп есептеймін. Ол шетелге де шыға алмайды, олардың да құзырында бар, шетелге шығармау үшін іздеу жарияланып тұрғаннан. Даже ол іздеу жариялаудағы азаматтар, менің ойымша, даже мен білгенімше, даже билет сатып алмайды, самолетқа немесе басқаға да. Сол жерде сразу тревожный звоногына басады, сол жерде уже құзырлы органдар келіп, оған не алады. Жақсы. Бірінші сұрақ бойынша жаңағы қайталап өтейін, үйге құрылысшыны шақырған, балкон дейді ғой жаңағы, самалдық дейді. Бірақ ақшасының 50% алған, ортада ешқандай қағаз жоқ. Енді бұл жерде ортада ешқандай қағаз жоқ деп, бұл енді ол баста азаматтық келісім шарт. Екі жақ, бір тарап оның балконын жөндеп беремін деді, екінші тарап төлеген үшін ақша беремін деді, 50% қаржысын төледі. Бірақ енді жазбаша жоқ дейді, бірақ айтып отыр, WhatsApp-ында сөйлескеніміз бар дейді. Әрине, негізі кез келген шарт 100 айлық есеп көрсеткішінен асса, міндетті түрде жазбаша болуы керек. Бірақ қандай да бір жазбаша құжаттар дәлелдеме ретінде танылады. Бұл жерде бұл кісі
сотка арызданат. Аудандык сотка арызданат. Аудандык сотка арызданат да далилдеме ретинде жанагы WhatsApp'тагы эки ара кат жазышкандарын нотариалдык түрдө бекитет да, сону тиркейди. Өткөнү бул жазбаша далилдеме болуп табылат да, буну сот жазбаша далилдеме ретинде таанып жанагы WhatsApp'тагы кабарламаны сол ретинде шешим чыгаруу мүмкүн. Әрине, бұл соттың құзырында. Бірақ дәл жаңағыдай, егер жазылса, мен сізге үйім балконыма жөндеу жұмыстарын жасайын деп едім, екінші жағы я жасайым. Мысалы, 300 мың теңге, мынау жақсы, онда 300 мың, 150 мың мені сізге жібердім. Екінші жағы я алдым, енді келесі айдың басында бастайым дегені болса, бұл дәлелдеме болып табылуы мүмкін. Бірақ шанс дейді ғой, жаңа аз, иә? Қағаздан қарағанда. Енді былайша айтқанда 70-80% бар, өйткені бұл жазбаша ғой. Жазбаша болып. Жазбаша. Енді бағанағы сұрағымызға қайтып оралайық. Расында да көп адам қарыз беріп, аузы күйіп қап отыр. Өйткені нотариалдық жаңағы құжат жасатайын десе, туысқан қарыз сұрап отыр. Енді туысқанын жетектеп апарып, туған інісін мысалы. Жүр, мысалы, мен саған қазір 500 мың теңге беріп жатырмын. Мен нотариалдық екеуміз жаңағы заңды құжат жасап алайық деп айта алмайды ғой енді оған. Сосын ауызша бере салады. Ана қысаласылады, бірақ кейін бермейді. Өндіріп алайын десе туысқаны. Жалпы осы ретте сізге қойылатын сұрағым, кез келген қарыз беруші қандай мәселелерді ескеру керек, осы бір этап ретінде айтып өтіңізші мысалы. Енді жаңағы сіз айтатын болсақ, енді бізде тәлім тіпі ғой. Тәлім тіпі сосын қазақ мемлекеті, ислам мемлекеті дейді. Ислам дінінің негізгісі Құран. Сол Құранның өзінде Бақара сүресінде айтылған солай ғой. Егер де біреуге қарыз беретін болсаң, міндетті түрде оны жаз деп. Және де осыны қарыз бергенде міндетті түрде екі ер адам куәландыратын болсын деген. Егер екі Құранның өзінде жазып тұр, Құранның өзінде Бақара сүресінде жазылған. Егер де біреу қарыз беретін болсаң, міндетті түрде жаз дейді. Кейін араларында дау болмас үшін. Және де осы жазғаныңды екі ер адам куәландырсын дейді. Не болмаса, бір ер адам, екі әйел адам дейді. Сонда араларында дау болмайды дейді. Дәл сондай норма біздің адам азаматтық кодексте де бар. Мәмілелер деген бапта 152-ші бапта көрсетілген. Егер де ақша сомасы 100 айлық есеп көрсеткіштен асса, ол міндетті түрде жазбаша жазылады дейді. Ол шамамен қанша сома? 2917 теңге, сонда 291 700 теңгеден асса. 300 мың дейікші? 300 мың, иә. 300 мыңға жетсе сома? Иә, міндетті түрде ол жазбаша жасалу керек. Бірақ әрине, сіз ауызшада жасауыңыз мүмкін, бірақ ертең дау болған жағдайда ауызша айтылған сөздер дәлелдеме ретінде қабылданбайды. Екінші тарап, мысалы, мен алған жоқпын десе алуы мүмкін ғой? Иә, мысалы, қалай дәлелдейсіз? Мысалы, мен айтамын, өткен жолы сіздің хабарыңызға келгенде, мен сізге 100 мың теңге қарыз берген болатынмын деймін, солай ғой? Сіз айтасыз, жоқ. Сіз айтасыз, маған бердің дейсіз, осы жердегі бүкіл коллективіңізді көрсетесіз. Сотқа барамыз, сот оны қабылдамайды дейді. Сондықтан арнайы жазылған норма, міндетті түрде жазбаша. Сосын бұл жерде былай, нотариал түрде міндетті емес, қарапайым жазбаша түрі керек. Нотариалдық адам не үшін барады? Нотариалдық болса, ол заңды болады, күшті болады дейді. Бұл енді былай айтқанда қосымша қаржы шығару. Тек қана осы жерде екі сөз болса болды. Мен мынандай да мынандай адамнан осындай күні осындай сағатта қарыз алдым, 200 мың теңге алдым, қаңтардың бірі күні қайтарамын. Екі ақ сөйлем, қол қойылады, аты жөні қойылады, құжатының нөмірі жазылады. Бұл ең қарапайым түрі. Жақсы, жақсы, рахмет. Күтіп қалған тағы телекөрермендер бар екен, екі бірдей телефон күтіп қалған екен. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Уағалейкумассалам. Берешек сомадан жартысын 300 мың төлесең де құтыласыз деп. Сол қаншалықты рас болады, мен соны білейін деп едім. Сосын мен айтамын, жақсы орындаушыларға алып кетті ғой деп. Жақсы, рахмет сұрағыңыз түсінікті. Келесі сұрақ, тыңдап отырмыз. Менде мынандай мәселе болып тұр. Мен жаңағы интернеттен қағаз ақша алғам. Интернеттен қағаз ақша алғам, сөйтіп бір ай мөлшерге берілген ол қарыз. Бір айдан кейін мен негізі основной суммасын төледім терминал арқылы барып. Сөйтсем терминалдың өзінің проценті бар екен. Терминал процентін ұстайды екен, одан қалған сумма жаңағы организацияның счетына барып төлеген. Одан кейін мен оны білмей төледім деп ойладым, осы құтылдым деп кетіп қалдым. Кейін бір жылдан кейін маған хабарласты,
Осындай Манымен деген компанияга сиз 845 000 теңге акча карызсыз дейди. Жанага мен айтып отурам, силер кызыксыздар, неге бир жылдан бери кайдан жүрсүздөр, неге эскертпейсиздер? Мен ал карызды вообще мүлдөм билмеймин деп. Жакшы, рахмат. Менин жетип билмейсиз, 845 000 карызсыз, сиздин шоттарыңыздын баары бугатталат. Энди мен турду булай турам. Менин бир айлык жанагы пайызым канча өсүп атыр пенсиям десем, 54 000 теңге өсүп атыр дейт. Мен турамын да айтам, менин айлыгым 55 000 теңге. Мен эгерде айтайын сиздерге 54 000 теңгеден төлөп турсам, мен канча убакытта кутуламын деп сурасам, ал турат, сиз кутуламайсыз, жай гана пенсиясын кутуласыз дейт. Мен турам да 54 000 теңгеден 50 жыл төлөйт. Төлөсө кутуланба десем, жок, сиз кутулмайсыз, сиздиндеги пенсиясын гана төлөп турат, акчаны карыз тура берет дейт. Энди оо калай түшүнүүгө болот сонда? Дурус эмес го? Жакшы, бул эмне сундук дейсиз го? Жакшы, рахмет, сурагыңыз сундукта. Алла жеңилдик берсин сизге. Биринчи сурактан баштайлы, жана коллекторский компаниядан кабарласат дейт. Сүйтүп жаңага 300 000 теңге бере калсаң, карызынан кутуласың дейт дейт. Бул жерде жаңа адамды аныктоо деген маселе болу керек шар биринчи. Ким кабарласып отур? Я, ким кабарлашып аткан жөнүндө. Кай коллекторуң мисалы? Мен сол кисинин сурагынын соңунда түшүнүп калган. Ол киси айтат, сотондошко өтүп кетти го деп айтты да, жаңа соңунда. Сиздин сурагыңызга жооп берейин дегеним, сиз өз сотондошуңузга жана багана басында айтылган эстемесеңиз реестр должниковтон немесе өзүңүз сотондошуңузга реестр должниковтон карап сол сотондошуга кабарласыңыз. Сол сотондошунун мекемесине барыңыз. Сол жерден кандай кужат, кандай не, сол жерде барлыгын жанагы кисиге звондаңыз. Сотондошуга эгер осылай деп не кылатын жагдай болсо, сотондошуга толук сиздин карызыңыз жок деген маалымат сол киси жазып берсин. Эгер ол десетина өндүрүп алуучу сол азамат болгон жагдайда. Осылай өздөрүнүн жеңилдиктери болгон жагдайда энди айтып аткан сөзүнүн растыгы болгон жагдайда. Сөзүндө турсун дейсиз. Растыгы болгон жагдайда. Толук маалымат сот орундоочуга өндүрүп алуучу менин карызым толугумен өндүрүлдү деп хат арызын жазса сот орундоочу ол исти толугумен кыскартат. Рахмет. Энди жана экинчи маселеге келейик. Энди экинчи маселеге мына жерде энди жанагы суракка да сал кошумча бир толуктуруп кетсем энди бул жерде коллекторго өттү деп отур да. Сондуктан бул жерде энди сот орундоочу орундай алмагандан кийин карыз берген коллекторго өткөрүп жиберүү мүмкүн. Сондуктан бул жерде коллектор эгер 300 000 төлөсөң жабылат десе бул коллектордон барып бүкүл кужатты көрүп жана сол жерден барып алгачкы карыз алган адамынама мекемеге кабарлашуу керек. Сиз осуну коллекторго жибердиңизби? Сот орундоочуга жибердиңиз. Олар айтса, я биз коллекторго жибердик, сосын калкат жазып берсе, эгерде коллекторго сиз акчаны толук төлөсөңүз, биздин эч кандай талап арызыбыз болмойт деп жазса, онда ал коллекторго жанагындай жеңилдикпен 300 000 теңгесин төлөп, иши токтойт. Бирок негизги карыз берүүчүдө миндеттүү түрдө колхат алуу керек да. Осындай коллекторго берилди, сот орундоочунан кайтарып алынды. Эгерде коллекторго сиз төлөсөңүз, биздин эч кандай талап арызыбыз болмойт. Жакшы, рахмат. Экинчи суроого кыскача гана жооп берсеңиз. Экинчи суроо, кандай да бир мекеме, мисалы интернеттен жаңа карыз алдым деп отур го, ғаламтордан. Энди ал бизге карыз жиберетин кезде, эгер сен жаңа терминал аркылуу жиберетин болсоң, онун өзүнүн проценти бар. Сону унутуп кетпе, эртең басың балеге калмасын деп эскертүү миндеттүү го, Энди бул жерде ондай эскертүү болмойт, өйткөнү бул төлөмөгөндөн кийин сондайга жагдайга барып отур го. Энди бул жерде бул киши айтпоо деген нерсе, айтуу керек эди го, Энди бул жерде сиз банкоматка акча төлөп жаткан кезде, ан жерде экранда көрсөтөт. Биздин пайымыз мынанча деп. Сонда сиз ана экрандагы жазууда ана өзү бир 5 секундка көрүнөт го, сондо окуу керек он асыкпай. Содан кийин ана жакка кабарлашуу керек эди. Мен осындай төлөгөлү жатырмын, мына банкомат аркылуу мынанча төлөсөм боло ма деп. Өткөн аптада гана Алматы калалык соту дал осындай иш боюнча апелляциялык алкада бир соттун чечимин өзгөрттү. Бир азамат бир мекемеге карыз болот. Банкка карыз болот. Банкка карыз экен 20 миллион 990 000 эн чама мен. Сосын бул алат да банкка карызын төлөйт, бирок 20 миллион 990 000 орнуна 20 миллион 880 000 төлөйт. 100 000 гана кем төлөйт го. 100 000 эмес, ан жерде эми мен анык жок бир 70-80 теңге жетпей калат. Сондай. Сосын ана банк алат да бир жыл бою созот да мынаган негизги төлөмөгүн суммага пеня коюп отурат. Содан кийин оган айтпайт бирок. Айтпайт. Содан кийин бул төлөдүм деп жүрө берет го. Бир жылдан кийин бүкүл осу
қойып отырған тұрақсыздық төлемімен бұған одан да көп сома қояды жаңағы. Сосын бірінші инстанциялық сот жаңағы банкқа шешіп береді, екінші инстанциялық сот шешім шығарады да түсіндіреді. Сіз мына көрген сізге түскен ақшада тек қана жерде бір 8 ақ теңге жетпей қалған. Сізде мынау әділеттілік деген бар ғой. Азаматтық кодекс 8-ші нормасына сәйкес әділеттілік, қамқорлық және анықтау, істі мән-жайын анықтау. Сіздер қалай дейді, 8 теңге жетпей қалғанға бүкіл соманы қабылдамай тастап отырсыздар деп шешім шығарады да, ана соманы банкқа міндетті түрде қабылдатады да, тек қана жаңағы төленбеген 8 теңгесін ғана төлеп береді. Бұл жерде де бұл кісі сотқа арыздану керек. Сотқа арызданады. Содан кейін көрсетеді. Менің қарызым мынандай болатын, мен мынау арқылы төледім. Сіздерге ол түсті. Менің жетпей қалған мынандай соммен ғана болатын деп. Сосын бұны тек қана сот шешетті. Өйткені банктар бір жақты, жаңағы интернет болсын, бұлар бір жақты болады да, сотқа барсын дейді. Көп адам сотқа бару үшін уақыты кетеді, ақшасы кетеді. Бірақ жаңағы азамат міндетті түрде сотқа барған дұрыс. Жақсы, рахмет. Енді мынау WhatsApp-қа да түсіп отқан сұрақтар өте көп. Бір екеуін оқи кетейік. Ассалаумағалейкум дейді. Менің бір танысым қолхатпен бір коллегасына 2 миллион теңгені берген, содан анау қарызын бермей қашып жүр. Арада 3 жыл уақыт өтіп кеткен. Енді не істеу керек? Қолхаты болған дейді. Қарағанды қаласына хабарласып отыр екен. Енді бұл жерде былай да, қолхат болса, ол жаңағыдай жазбаша келісім. Жоқ, ерде сұрақ 3 жыл өтіп кетті. Бұл жерде 3 жыл өтіп кетсе, бізде арнайы азаматтық кодексте норма бар. Талап арызды беру уақыты. Үш жыл өтіп кетсе, оны сотқа арызын беріледі, бірақ екінші тарап, қарызданушы тарап сол құқықты айтатын болса, сот бұл талап арызды қайтарып тастайды. Бірақ та егер де осы уақыттың ішінде ол оның WhatsApp-ына жазса, маған қарызымды қашан қайтарасың, не электрондық почтасына жазса, не болса қандай да бір хат жазып жіберген кезде ол күт, қайтарамын, әне міне деген жауабы болса, содан бастап қайта уақыт ашылады да, үш жыл өтпеген болып есептеледі. Түсінікті. Енді қолхатсыз қарызды қалай өндіруге болады деген сияқты сұрақтар өте көп түсіп жатыр. Оны бағана жауап беріп кеттіңіздер. Яғни WhatsApp-та бір-біріне жазған, сен мен қарыз бергелі жатырмын, мен алғалы жатырмын, сен қашан қайтарасың, осынша қайтарамын деп деген жаңағы хабарламалар болса, ол да дәлелдеме орнына жүре береді. 21-ші технология ғасырына сәйкес. Солай ғой. Және әрбір адам қарыз беретін кезде ол нотариалды бере алады және А4 форматқа немесе А4 форматының жартысына. Мына салфеткаға жазсаңыз да болады. Бірақ бұл тез тозып кетеді де. Таппай қаласыз. Жазбаша болса болды. Жақсы. Күтіп қалған тағы бір телефон бар, соған жауап берейік. Ассалаумағалейкум, қандай сұрақтарыңыз бар? Қысқа нұсқа қойсаңыз. Тыңдап отырмыз. Жолдасымна бір кісі мошенник. Неғылған ғой, мошенник есебінде кетті да ол кісілер. Фирмасынан кредит алған еді. Бұл кісіні қалай тапсақ болар екен? Жақсы, рахмет. Сұрағыңыз түсінікті. Келесі сұрақ тыңдап отырмыз. Қысқа нұсқа қойсаңыз. Бағана қысыңыз. Мен ала терминалдан қарыз алғам. Содан кейін соны төлейін десем, өзім процентіме төлейін десем, оған келіспей отыр да, маған ше. Жақсы, рахмет. Яғни терминалдан қарыз алғам. Енді бұл жерде терминалдан алса да, қай жерден алса да, ол жерде бір өзінің ережесі бар бекітілген. Соны оқу керек қой, негізі. Соны оқу керек. Ол жерде жазылып тұрады. Қай уақытта қарызды қайтарады? Алдын ала уақыт өтпей тұрып қайтаруға бола ма? Егер уақыт өтпей тұрып қайтарса, оның қосымша қанша үстінен пайызы болады, не өсімі болады? Ол жерде кез келген жерде ереже болады. Бұл жаңағы интернеттен алса, ол мына жерден жарқ ете қалуы мүмкін, мына жерден жарқ ете қалуы, бірақ оны алып оқу керек те. Енді жаңағы бірінші сұрақта айтылып отыр ғой, неге байланысты. Қарызға байланысты, бұның атынан біреу. Оны егер осындай жағдайларда көп кездесе ме сот орындаушылардың жұмысында? Соттың шешімі осындай жағдайларға да шығады. Ондай шешімдер кездеседі, онда көп кездеспейді, но бар ондай шешімдер. Оны азаматтар дәлелдеп береді, мен осы кредитті алып, осы кредитті осы азаматқа просто мен өз атынан алып берген, ондай шешімдер бар. Сот оған шешім шығарып береді. Ол кісі оған қарыз. Бірақ мына кісінің атынан сол шешім орындалып жатады. Ондай моменттер де бар. Ондай шешімдер де бар. Жақсы, бүйтіп та, ассалаумағалейкум, мен біреуге 15 миллион қарыз берген едім.
Қазір ол сотталып кетті. Соттан шыққаннан кейін ол ақшаны маған қайтара ма? Қайтарайын десе дүниесінде ештеңесі жоқ. Қалай аламын ол ақшаны деді ғой жаңа. Сотталғаннан кейін ол жаңа қарызы жойылады деген заң жоқ па бізде? Егер ол кісі сотқа жүгініп, ол кісіге 15 миллион қарыз жөнінде соттың шешімі шығып, ол соттың шешімі заңды күшіне енген болса, ол орындалуы болады. Егер ол даже абақтыда отыр деп отырғанда, сотталып кетті, абақтыда отыр. Егер абақтыда да отырған азамат ол жерде де жұмыс істейтін мүмкіндіктер бар, бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының заңнамасымен көзделген. Сол отырған абақтыға, егер сот орындаушыға шешімі болып жүгінсе, ол сот орындаушы сол абақтыға орындау қағазын жолдайды. Жақсы. Енді эфиріміз аяқталуына өте аз уақыт қалды. Сол себептен мына бір маңызды сұраққа жауап беріп кетсек, қарызды қайтармай жүрген көп адам сол қайтармау арқылы өзінің басына үлкен бір қауіп төніп келеатқанын аса бір сезіне бермейтін сияқты. Ол кейін қауіп келгеннен кейін ой осындай еді ғой, бұны маған ертерек айтқанда әйтеуір біреуден қарыз сұрап болса беретін едім ғой деп қалады. Сол себептен қарызы бар адам қарыз алған адамға қарызын бермейтін болса, оған қандай жазалау шаралар қарастырылған, осын бір санамалап өтіңізші. Жеңілі қандай, ауыры қандай? Әрбір алған қарыз соттың шешімі немесе сот орындаушыға орындауға келіп түскен қарызды оны толығымен өтеп, өтемегенше ол кісі ешқандай жеңілдік ала алмайды. Оған сот орындаушы беретін мүмкіндігі жұмыс орнын предлагать ете алады. Жұмысқа орналасу жаңағы мемлекеттік органдардан. Акиматтарда тіркелген жұмыс вакансия деп бағана. Соттың шешімі ол толығымен орындалады. Бүгін орындалмаса да ертең орындалады. Ол адам қашып ешқайда кете алмайды. Ол соттың шешімі заңның бір билігі болып сот саналады Қазақстан Республикасы. Ол биліктің шыққан шешімі ол толығымен орындалуға міндетті. Әрбір азамат алған қарызын қайтарып беруге міндетті. Заңда көзделген. Тіпті шетелге қашып кетсе де оны таба ала ма? Ол шетел біздің Қазақстан құқықтық мемлекет. Ол шетел азаматтарында іздеп бүгінгі таңда жаңалықтан қарасақ та бар. Бәрі тауып қайтарып алып келіп жатыр. Өте жақсы. Жақсы. Енді мынау адамда өмірден өткенде жаңағы имам сұрайды ғой, қарызы бар ма деп. Бұл қарыз деген кез келгенімізге қатысты ертең 5 теңге, 10 теңге үшін жауап беретін үлкен бұл дүние ғой, былайша айтқанда. Сол себептен осы азаматтарымыз осында бір тарыққа тіреліп қалмау үшін, қарызды уақытылы қайтару үшін не нәрсені ескеру керек? Қысқаша бір ауыз сөздеріңізбен хабарды аяқтайық, аға, өзіңіз бастаңыз. Енді бұл жерде ана көпшілік айтқандай, қарыз беретін болсаңыз біреуге міндетті түрде жазбаша жазыңыз. Содан кейін бұл жерде былай ғой, кез келген қарыз сұраған айтады, ой сен маған сенбейсің бе, мен қайтарамын дейді. Сенетін болсаң мүлкін қойсын, солай ғой. Мүлкін қойсын қандай да бір кепілдік ретінде, сосын көрсетсін, мен мынандай мекемеде істеп жатырмын, мынандай айлық аламын деген ақпаратын берсін. Сонда бұл жерде ешкім көп бөлемейді. Қарыз сұрап отыр ма, міндетті түрде жазбаша. Сосын кепілдікке қойылсын, үлкен сомма болса. Енді аз сомма болса әрине. Ол енді аз сомма болса ол қарыз сұрайтын досы, танысы соған берген көмегі болып қала береді. 5000, 10000ға бола. Ең дұрысы жазбаша салу керек. Бұл жерде екі ақ сөз болса болды. Мен мынандай адамнан қарыз қалдым, мынандай уақытта қайтарамын. Жақсы. Тіпті асыққан уақытта. Рахмет аға. Қорытынды сөзіңіз. Негізі қарыз алмай өмір сүрген дұрыс деп есептеймін. Сот орындаушыға түскен азаматтар ол қарызын көбісі белгілі бір жағдайларда мүмкін болуы мүмкін, біреулер болады, бергісі келмейтін жағдайлар болады. Сондықтан соттың шешімі шыққаннан кейін ол қарызды толығымен өтемегенше сот орындаушыда іс қысқартылмайды. Сондықтан қарызын өтеген дұрыс деп есептеймін. Жақсы, рахмет. Енді хабарды қорытындылайтын болсақ, расында да әрбір адам қарызды тек мұқтаждықпен ғана алған дұрыс сияқты да, енді қатты аса зәру болған кезде ғана. Ал былай жаңағы бір көлігім бар еді, екіншісін ала салайын деп алатын болса, өзінің басына үлкен проблема болуы мүмкін. Эфирге келіп маңызды сұрақтарға жауап беріңізге рахмет. Менің ойымша бұл тақырыпқа біз тағы да бір оралуымыз керек сияқты, өйткені қойылмаған сұрақтар өте көп қалды. Рахмет сіздерге. Құрметті телекөрермен, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін біз қарызымды қайтармай жатса не істеймін деген тақырыпты көтердік. Бүгінгі бағдарламадан ұққанымыз, түйген ойымыз, қарызды тек зәру жағдайда ғана алайық. Егер де біреуден қарыз алсақ, оны уақытылы қайтаруға, егер уақытылы қайтара алмай жатсақ, ескертіп, мен пәленше күні бере алмай жатырмын, келесі күні берейінші деген секілді өзіңіздің ұсыныс пікірлеріңізді айтудан ешқашан қашпаңыздар. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.